Ассалаумағалейкум. Бүгін 7 қаңтар, күн жексенбі, Шымкент қаласы тауық базарынан түсірілімді көретін боласыздар. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Төбет күшігі. Неше айлық бұл? 3 айлық. Еркек пе, ұрғашы ма? Еркек күшік, 3 айлық. Бағасын қанша деп отырсыздар? 40 мың, ә? 40 мың теңгеден. Неше айлық күшік? Неше айлық? 3 айлық, 4 айлық. 4 айлық, ә? Ұрғашы ма, еркек па бұл? Бұның тұқымы қандай? Тұмсықтар? Аралас. Еркек күшік деді. Жүндері бар, тұмсығында басқаша аралас. Бағасын қанша деп жатсыз? 20 деп. 20 деп жатсыз ба? 20 мың деп тұр күшікті. Тұқымы қандай бұның? Төбет Алабай. Бағасын қанша деп жатсыздар? 120 мың деп тұр. 3 айлық дедім, да? 3 айлық күшік. Еркек пе, ұрғашы ма? Еркек па? Еркек күшік. 120 мың деп тұр. 20 мың ба, 120 мың ба? 120-ға 100 күннен кейін алмайды ғой бұны. Ала ма? Ұрғашы ма? Номер айтасыңдар ма? Номер? 705. Айта бер. 705 110 34 66. Қалап тұрасың, а? Қалап. Күшіктерді айтшы, бағасын, күшіктердің. 2 мыңнан ба? Мысықтар ше, мысық? Мысықтар 1000 теңге. 1000 теңгеден. Мыналар да сіздердікі ма? Олар да 2000 теңге. Бұлар да 2000 теңгеден. Мыналар қаншадан? Мектер ұрғашылар 7,5-нан. 7,5-нан. Тауықтар 2,5-нан. Қораз 2,5-нан. 2,5-нан тауықтар. 3 мыңнан. Ассалаумағалейкум. Қаншадан? 5,5 қораз, 3,5 мекені. 5,5 қораз ба? 3,5 мекені. Көп аса түсіп бересіз ба бағасын? Қаншадан? Бұлар 3,5-нан. 3,5-нан. 13 мыңнан. Үлкендер екен бұлар. Қаншадан күшіктер? Күшіктер қазақлар 15 мың, ротвейлер 20 мың. Мына ротвейлер екен 20-дан. Ұрғашы ма, еркек па олар? Еркек. А бері бұршы ана басын. Басын. А болды, мына бұрылды ғой. 20-дан ба бұлар? Мына үлкен ше мынау? Ол үлкен 70 мың. 70. Кавказ ба бұл? Алабай ма? Ұрғашы ма? 2 ай. 2,5, 2 айдан асып барады. Ұрғашы ма? Еркек. 70, ә? 70. Мыналар 15-тен. Мына күшіктер. Саламатсыз. 3,5-нан екен. Қораз. Мыналар 3 мыңнан. Үлкен 3,5-нан. Мына индоуткалар 3000 теңгеден деді. Қазы қаншадан? Әпке, қаз, қаз. Қаздар 8000 теңге. Баға келісімді. Мыналар. Үйрегіңіз қанша? Үйрек? Ассалаумағалейкум. 2,5-нан үйрек. 3000. Мына үйрек мына. Мыналар индоуткалар. Күшіктер 35-тен. 35 мың теңгеден. Мыналарды айтыңызшы, жем салатын. Жем салатында 3 литрліктері 2000-нан, мынаның 1,5 литрліктері 1000 теңгеден, мыналар су құятындар платушка 500 теңге, мыналар 1,5 теңгеден. 500 теңге, 1,5 теңгеден. Али, Али. Қанша? Қайсы? 35 дейді. Еркек күшіктер. 2000-нан деді. Юля сразу смотрела, хозяйка, что не говори. Бардак. Она сказала, раньше. Қоразыңыз айтшы. Қоразыңыз. 3000 теңгеден мына қораздар. Бұлар 3000 ба? Бұлар 3000. Бәрін берсе, бәрін алсын. Бәрін алып. Қанша дейді қоразды? 3-тен берем бәрін ал. Болды ма, салайын ба? Разылық қылып ал, кім ризашылық? Әлде де айтып жатыр, жолда тұрмын. Нормально айт. Нормально, мен де айтып тұрмын, ризашылық қылмай, 200 теңге тартып қылмай. Агар, 45. 45. Қанша қоразың? 3000 ғой, 2,5-ға болады. Болар 2,5 ба? Болар 2,5 теңге. Зона күшікі 2000 теңге. Қорғашы ма екен? Еркек. 2000 теңге. Зона бұзайтындерге мәшке 2000 теңгені көріп тұр, өзі кішкентай. Еркек күшік. Он мың теңгеден қазір. Баға келісімді. Қанша қаз аласыз? 8000 теңге күшік. Неше айлық бұл? 2,5. 2,5 айлық күшік. Ұрғаш ма? Еркек па? Еркек күшігі. Қандай аты қандай күшік? Дратқар дейді ма? Дратқар. 10 000 теңгеден. Мына, мына. Осы ғой шешесі? Осы шешесі мына. Бұл сатылмайтын шығар бұл, а? Бұл да сатылады ма? Еркек күшіктер ма? Еркек па? Екеуі де еркек. Мынау қандай бұл? Бұл күшік. Мәшік. Мәшік ма звонок? 2000 теңге. Еркек екен. Үйрету керек қой, өзі охотник болып үйрене ма? Қосасың соны, ақыр сен охотник иттің жанына қосасың да, бір екі рет қоссаң үйреніп кетеді. Таңдама да. Мұнысы үйреніп қалған ғой. Брама ма? Қанша қораз брама? 5000 теңге екен. Тауықтар неше дәкән? Мекейіндер? 5000 теңге бұлар. Дәкән мекейіндер. Болар 4 па? Мынау шы мынау барлығы ма? Болар 4. Мына қанша? 15. 15 па? 15, 10. Арғы 15, арғы 10. Мына бергі 15. Братандар, мына бойцовлар кімдікі екен? Қанша бағасы? 3,5. 3,5 деді. Бөденелер 600 теңгеден деп бөденелер. Базарда бүгін тауық жоқ, тауық. Аз тауық шықса да. Бәрі қораздар. Қайталап жіберсең номерді. 775 431 08 41. Қанша деп алсың бағасын? 35. 35 мың теңге. 35 мың теңге дейді. Бұл неше айлық бұл? Мартский. Наурыз айында туған ба? Мыналар сенікі ме, мыналар? Мекендер екен бұлар. Көке сіздікі ме? Бағасын қанша деп отырсыз? Үшеуін 25 деп тұр. Үшеуі 25 па? Мынаны қоразымен қосып. Анау бөлек қой мынау. Мына бөлек, иә, мынау. Ой, жақындап отыр ғой маған. Ха, жақындап ана. Қораз міне. Осы үшеуі сатылады. Денесі шағындап отыр біз. Өз тұқымы сондай шығар. Одан артық өспейтін шығар оның. Өседі ме? Үшеуі сатылды 19 мың теңгеге. 19 мың теңге кетті. Шуарды алып әкелші тағы. Қоразы 2000 теңгеден, ұрғашысы 2,5 теңгеден. 2,5 теңгеден. Жапон тоқтар. Қараны көрейікші, қараны. Ал қараны аяғы қолтырады. Орта аяқ сондай. Ал қанша бересің? 10 мың теңге деді. Лабрадор породалы 3 айлық екен. Бұл ұрғашы ма? Еркек күшік. Еркек күшік екен. Где покупали? Покупал я. Дома. 150 мың теңге деп тұр лабрадор тұқымды. Номер айтылмайды ма? Айтылмайды ма? Лабрадор. Қанша? 150 тысяч. 150? 2000 теңгеден бағасы. 3 ұрғашы, 3 еркек тезі ба? Біреу, ана, жоғарыда ма, төбеде? Сап тұр екен біреуіне. Номер айтып кетесіз ба, номерді? 8705 771 771 98 34 98. Хабарласа бересіздер. Мәшке іздейтіндер көп қой, өзі комментарий жазып жатады. Қалап тұрасыздар ма? Осы қалап тұрасыздар, ә? Мына ұрғашы ма, дәу? Дәу еркек па? Мына дәу еркек, ә? Мыналар ұрғашы ма, кішкентайлар? Екі ақ, мынау еркекті, қалғандар ұрғашы. 3 еркек, 3 ұрғашы. 10 мыңнан басталады, 30 мыңға шейін. 10 мыңнан басталады дейді, 30 мыңға дейін. Самец. 10 мың теңгеден. Мыналар қаншадан, мыналар? Бағасы қаншадан бұлар? Пары 6 мың, готовый пар. Мыналар, мыналар. О, қарабас, ұрғашы, ана чилкар, самец. Бағасын айтпайсыз, бағасын. Бағасын айтсаңыз, бағасын. Чилкар 4 мың, қарабас 3 мың. Көке қаншадан? 1000 теңгеден біреуі. Мына қаншадан ақ? 25 па? Ақ 25, қоңырша 10. 10 мың, 15 мың теңгеден екен. Алла қанша? Мыңнан, 1000 теңгеден. 1000 теңгеден. Мынау қаншадан сіздің? 4 мың ба? 4 мың теңге. 4 мың теңге. Қаншадан? Тұмшығыдан білесің бе? Қаншадан? 2,5. 8702. 2,5 теңгеден деген. 504 45 45. Сардар қоңыр. Сардар қоңыр. 45 45.